Түлкібай Бекарыс Арманұлы, Көкшетау қаласы, 0-ші лицей мектебі, 4 А сыныбы. Авторы Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем мойнын алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмайын. Қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тілмен тілімдерім. Кекіді дүниеде тілінсем де, қасиетті тілімнен тілінбедім. Бақытым бар үшінші, Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай кел дағы отау менің. Түн түтен, өс, өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жанында ұста, жақсылық күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң, егер менен. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күндей нұрын төгеді аспаннан. Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.